Efirde Kudretti Kılkalam. Biz Asqar Alataudyñ etegindegi Almaty qalasındamız. Suretçi ustaz Kazakstan Suretçiler Odağının müşesi Turan Halkaralık Siylıktıñ laureatı Serik Taynıkpen tanıstıram. Almaty'nı jurtçılık mıñ boyaulı qala deydi. Onu san türlü boyauğa kömkürgen birinciden qaytalanbas tabiqatı bolsa, ikinciden säuletçiler men suretçiler ekeni dausız. Bär Almaty'nı özgüşü boyaumen saluğa kulşınadı. Osu kulşınız jazdın jaydarı künü Serik Taynıpty da şeberhanada oturğızbay kala köşesine alıp şıgıptı. Assalamu aleyküm seke, kalgalay den salı jaksı mı? Kuanıştım körgenme. Mınau jazdın ıstığında bir keremet jımıstı bastap etüt jazıp atır ekensiz. Жалпы тез жазатын сияқтысыз. Жаңа ғана осы етікке енді шығайын деп тұрмын, осы жерден кездесейік дедіңіз ғой. Енді әр қалай. Мальбертін тіктеп қойып, алдына бояулар палитрасын ыңғайлаған суретшінің кезекті жұмысы бесін кезіндегі Алматыны бейнелеуге арналыпты. Есентай өзенін жағалап қыдырған адамдардың сұлбасы түсірілген. Алатау бөктеріндегі қаланы сипаттайтын бояудың біразын осы етюттен көруге болады. Kısta karaganda bir jazın körünsün etken bir eski alıp oturatınday qıp etüt jazıp oturmız. Almatın jazı keremet qoy. Seke, etütke osı köp şıqasız ba? Suretçige etütke şıqıp turu paydalı ma? Etütün paydası köp qoy. Negizi etüt degen ne qaranış qalanday keremet bay tabiqat e. Nüanslar köp, tüstör neşe tür nüanslar bar. Biz jay jürgende osını baykamayız qoy. Biraq mına etüt jazıp otqan kezde osın bärin жана көңіл бөлесін, соны байқайсын. Келешекте ана шеберханада жұмыс істеп отырған кезде жақсы көмек болады. Етюдта бір эмоция болады, жаңағы өте керемет бір неше түрлі бір рефлекстерді байқайсын. Түстердің бір әдемі бір үйлесімдерін байқайсын. Оның бәрі келешекте мына мастерскойда жұмыс істеген кезде өте қажет нәрсе. Қысқаша айтқанда мына етюдқа шыққанда суретші кішкене иіп, жібіп, бір әдемі бір қалыпқа келеді де. Шағын етюдтің өзінде ол контрасттарды табуға тырысқан. Табиғатта жаз бен қыстың бір-біріне контраст екені белгілі. Сондықтан суретші өзінің етюдінде жылы түс пен суық түстерді салыстыра пайдаланады. Табиғаттың үйлесімділігі сонда ғой. Жарық жерде көлеңке бар, көлеңке жерде жарық бар деген сияқты. Суық түстер кезінде жылы түстер болады. Соның бәрі ойнауы бір керемет әдемілік, үйлесімділік береді. Мына табиғаттың байлығын көрсетеді де, керемет. Біз ана күнделікті тіршілікте енді көп байқай бермейміз ғой. Біздің табиғаттың бір сұлулығын, әдемілігін тоқтап, бір соған көңіл бөле алмаймыз. А етіп жалып жатқан кезде бір ерекше бір күйге түсіп, осындай бір жаратушының осындай бір сұлу нәрселерін сол кезде көруге тырысамыз да байқауға тырысамыз. Сол жағынан енді етюд керемет нәрсе ғой. Бірнеше жыл бұрын бүкіл алматылықтар билбордтан суретші Серік Таынып салған табиғаттың көрінісін тамашалаған. Бұл да алдымен қоршаған ортаның контрасттарын көре білуден туған. Әрі сонда суретшінің шабытына қазақ суретінің атасы атанған Әбілхан Қастеевтің рухы дем берген шығар. Мен есімде қалған сол кезде бір Қастеев атамыздың нешінші юбилейі екенін білмеймін. Сол юбилейіне суретшілер одағы бір керемет тренер ұйымдастырып, сол Қастеев атамыздың ауылында тренер жасағанымыз есімде қалып, енді ана жерде көп таулардың көріністері, басқа да ауылдың көріністері кезінде Қастеев атамыз талай салған ғой суреттерін, бала кезден көріп жүрген жерлерді. Өзінше салған бір түрлі қызық нәрсе екен де. Содан кейін сол ауылда салған бір суретін мысалы көрме жасадық, керемет көрме болды. Сонда жасаған суретім осы Алматының бір билбордтарында бір жылда ілініп тұрды осы жерде. Сонысы менде есімде қалыпты да. Серік Таыныптың картиналары нақты кейіпкер мен нақты жағрапиялық мекенді сипаттамайды. Ол анық емес магиялық реализм бағытында ізденеді. Көп қадам жасады. Сол жақтан өзіне, яғни Серік Таыныпқа ғана тән бағыт тапты. Сюрреализммен астасып жатқан картиналарынан дара қолтаңбасын танытты. Сондай суретінің бірі ғажайып кеме деп аталады.
Онсы жас кезінде оқыған Шыңғыс Айтматовтың ақ кемесі емес, Александр Гриннің қызыл желкенді кемесі де емес, өзінің бала кезінде қиялында қалған өзгеше әлемдегі кеме. Бала кезде армандайды, неше түрлі армандары болады, бір елестері болады, тағы көп нәрселер. Сол маған бір балалық шақтың кемесі сияқты да, сол кемеде неғұрлым бір ғажайып нәрселер болса, сол үлкейген кезде іске асады деп ойлаймын. Ертегі сияқты, бір жаңағындай сюрреализм сияқты сондай мағынада. Тайыновтың ауыл сериясы да нақтылықтан гөрі сиқырлы сезімнің сазымен салынған. Өйткені серияны құрайтын «Көршілер» атты туындысындағы бірнеше әйелді қалай қарасаң да нақты ешкімге ұқсата алмайсыз. Суретші көшеде, ауылда немесе ертеректе бір көрген адамның жүзін еске алып айқындаған емес. Бірақ картинада типтік тұрғыдан дәлдік сақталған. Айсып кетіп жиналға тұра қалған кезде анам неше түрлі светасты көйлектер киіп сол бір бала кездегі елес қалқапты да, и соған арнап бір мынау немересін арқалап жүрген әже, түйіншек ұстап жүрген келіншек сияқты, и ал немесе бір сиырын жетелеп келе жатқан персонаждарды жинап осындай композиция жасап шығардым. Ауыл сериясын құрайтын тағы бір картинасында екі атқа мінген отбасының мүшелері кетіп барады. Ар жағында бесін кезіндегі ауылдың үйлері көрінеді. Әңгімелескен әйелдер, үй жанында жайылған ат бар. Тағы бір картинасында серік өзі оқып жүргенде зерттеген шығыс миниатюраларының салыну тәсілін жалғастырды. Және сол қалпы қолданбай батыс фрескаларының элементтеріне де жүгінді. Екі стильдің арасынан өзгеше картинаны дүниеге әкелді. Ол туындысы әуен деп аталады. Жас бала мен жас қыздың табиғатқа етені араласып, сонымен гармонияда бір-бірінің сезімін білдіріп, музыка арқылы сезімін білдіріп тұрған осындай бір табиғатпен бірігіп тұрған ер бала мен қыз баланың осындай бір көрінісі. Ақиқат пен аңыздың арасынан осындай тосын тақырыптар табылады. Әлгі ауыл сериясы бойынша салған суреттерінің бірінде серік тайынып, тағы да нақты көрініс пен қиял арасын біріктіреді. Ауылдың үйі айналасына терек өскен, бірнеше қарт адам үй іргесіне қойылған ұзын сәкіде сұхбат құруда. Балалар ойнап жүр. Қазандық жанында бір әйел тамақ дайындауда. Жылқы үйездеп тұр. Бәрі ауылдың шынайы көріністері. Ал осы оймақтай жерді үш өгіз көтеріп тұр. Бұл аңыз екені даусыз. Секе, енді мына композицияға кішкене көңіл бөлсек, мына картинаның өзінің композициясы таңғаларлық екен. Енді сюрреализм болғаннан кейін солай болуы да керек шығар, бірақ жалпы біз композицияны қай картинада болсын, қандай дүниеде болсын, ортаға жинаймыз ғой. Иә, ортаға жинап, сол орта арқылы көріп, ары қарай таратсақ деген ойымызға келеді. Ал мына жерде сіздің композицияңызда жан жаққа қарай шашырап атқан дүние, бірақ ол жинақ тұрда таңғалып тұрмын соған. Кез келген ойды сурет етіп шығару үшін үш нәрсені меңгеру керек. Алдымен салынбақ картинаға лайық бояуларды табу керек. Екінші, оның формасы ойландырады. Реалистік пе, абстракты ма? Әйтеуір бір форма, яғни пішін салынатыны даусыз. Үшінші, картинаның құрылымы, яғни композиция. Мұны суретші серік дайынып, құрамдас бөліктердің ең маңыздысы деп санайды. Композиция деген қазақша құрылым деп аталады. Немесе ана қазғылыми тілде структура деп айтады. Маған сюреттегі композиция өте маңызды. Мен кейде ана бір сюреттерді қараймыз ғой. Қарап жүрген кезде композициясы нашар болса, қақта көзім қарамайды сияқты оған. Өткете беремін. Өйткені құрылым өте маңызды нәрсе картинада. Мына сюретшілердің көзін қарасаңыздар, сюретші жас кезінде мына живой эпизді өте жақсы меңгеріп алуы мүмкін. Форманы, рисунок жақсы меңгеріп. Композиция ең соңғы келеді, меңгеретін ең соңғы нәрсесі. Өйткені композицияға более бір тәжірибе керек.
ол бірден көзге түспейді, ол жасырын тұратын сияқты нәрсе. Картинаның ар жағында тұрады. Бірақ ол бүкіл картинаны жинақтап тұратын, оған бір нығыз, мығымдық беретін нәрсе. Келесі салған суретіндегі қошқар үстіндегі бала мүмкін шындыққа келер еді. Алайда ол бала өз кезегінде мойнына тоқтыны көтеріп алғандықтан туынды көрерменді тағы таң тамаша етеді. Бұл майлы бояу емес, графикалық жұмыс. Бір графикамен бұрында кішкен айналысып жүргем, сонда осындай жұмыстар істеу керек болды. Бір көрмеге бір кейбір картиналардың ескіз ретінде пайдаландым. Мысалы, мынау картина мен немерем туған кезде салған картина, тоқшылық деп аталады. Енді бір әулетке бала келген кезде ырымдайды ғой қазақтар. Мына бала әулетке ырыс әкелсін, байлық әкелсін, сондай мағынада мынандай бір қой не тоқшылықтың белгісі ғой қазақ. Сондай мағынада жаңағы келешек немерем келешегін осылай елестетіп салған. Суретшінің футбол тақырыбындағы суретіне өз қиялымен қатар спорт жазушысы Сейдахмет Бердіғұловтың бір әңгімесі арқау болғаны айтылады. Кезекті туындысына Алтай өңірінен шыққан қаламгер Оралхан Бөкейдің бұғылар туралы хикаясы өзек болыпты. Осының бәрі Серіктің жас кезінен көркем әдебиетті сүйіп оқығанын байқатады. Сондай кітаптар арқылы өзінің қиял әлемін одан әрі байыта түсті. Бұл негізі үш триптих, үш картинадан тұрады. Мына соның бір ортасында бөлігі де ана екі бұғын алысып атқаны, ол бұғын өз емес, мына ақшылық қып істеген бұғын бір рухтар бір-бірімен алысып атқан сияқты. Қоңыр түстерін бір-бірімен байланыстырып, арнамен сияқты бір-бірімен араласып келген сондай бір құрылым мен композицияны жасаған жұмыс болатын. Осындай композиция суретшінің «Жеті қазына» атты картинасына да ортақ. Мұнда ол жігіт пен қызды нақты бір адамның келбетіне қарап салмаған, қиялына қандай бейне елестеп кетеді, соны салып шығады. Сюрреализм бағытын алып жүру оңай емес. Мұнда салынған туындыны түсіне алатын өресі биік көрермен керек. Бірнеше нәрсенің басы қосылған картинаның арғы астарларын бағалай алатын өнер танушы керек. Серік Тайыновты ақиқат пен қиял арасын қосқан бағытқа қарай тәрбиелеген ұстаздар болды. Оларды суретші құрметпен айтады, және солардың көрсеткен жағынан табысқа жеткенін жасырмайды. Қазіргі таңда енді бұл бағытта істеп жүрген енді өзімнің ұстазым жаңағы Есімғали Жұманов дейтін ағамыз енді толық осы сюрреализм бағытында жұмыс істеп жүрген суретшілердің бірі. Может, сол кісінің әсері де болған шығар, мен осындай бағытқа шамалы бұрылғанмын. Мен өзімде негізі осыны жаңағы мына құр реализмнен гөрі тағы бір басқа нәрселерді қосып бір ауқымын кеңейтіп, оның астарын кеңейтіп жасағанымды жақсы көремін де картиналарын. И ол сондықтан өзіме осы нәрсе ұнайды да, и осылай осындай картиналар соған кезде осы бағытқа қарай жылжып барып жатырмын. Осы сюрреализмнің көрермендері, іздеушілері қазір қаншалықты? Бар ма, көп па, аз ба? Суретші Тайыныптың ойынша, қазіргі тұрғындарды жан-жағынан сюрреалистік сарында жасалған өнімдер қаусырып алған. Теле арналарда жүретін жарнамалардың кемінде 5-тен 4-ті сюрреалистік шешімдер арқылы түсіріледі. Қалалардың көшелеріндегі билбордтарда осы стиль басым. Түрлі плакаттарды дизайнерлер мен суретшілер сюрреалистік бағытта жасайды. Демек, шеберханаларда кенепке түсетін картиналар осы абстрактты сипаттағы түрлі өнімдердің бір бөлігі ғана. Мына картина салған кезде, мынандай бағытта салған кезде ол адам санасы болған дайын болу керек. Ана бір рет мен бір студентім сюрреализм мені салғым келеді неме деп салып көрді де, бірақ кішкене шығара алмады. Содан кейін мен оған айтамын да, ол шықпаған себебі сенің санаң бұған әлі дайын емес болды. Бұл үлкен адам ондай сюрреалистік нәрсені салу үшін ол бірінші санасы дайын тұру керек. Ол оны шынайы шын сияқты қабылдау керек те,
Сол кезде ол шынай шығады жана сүйі. Бұл орайда алдымен білім мен ізденіс керек. Жаратылыстың нақты заңдарымен шектелмеу керек. Сана шеңберден шыға білгенде барып, шығармашылық пайда болады. Көркем суретте де, театрда да, әдебиетте де көргенді көрген қалпында жеткізу өнер емес. Өнердің қанаты рухта жатыр. Сол қанат қана қандай туынды болмасын, әсер алатын, рухани азық табатын қазынаға айналдырады. Стилистикалық жағынан ізденіс керек қой әрқашанда. Ана құр енді мына мектеп дейді ғой, мына реалистік мектеп иә, училищеде болсын, институтта сонымен құр қалып қалмай, бір жаңа бірдеңкелер қосу, өзінің түп тамырына үңілу деген сияқты. Сол жағынан алсам бір жаңа бір стилистикалар табу, іздеу өте жақсы нәрсе ғой. Сол керек деп те ойлаймын. Енді бізді ана училищеде қалай бізді үйретті, технологияны өттік қой. Яна краскілердің араласуына үстіңгі қабаттар кішкене майлылығы көбірек болу керек. Астыңғы қабаттарда майлылығы азда болса, сонда ол бір-бірін жақсы жағады, және оң кетпейді түстер. Қазақстан бейнелеу өнерінде өзінің бір ерекшелігі бар негізі. Мысалы, біздің суретшілерді қарасаңыз, оңтүстікке жақындау боласың ба, оңтүстік ана мысалы Ресейдің суретшілерімен салыстырсақ, бізде более мынандай түстерді ашықтау алуға тырысады. Өйткені бізде күн көп, декоративті мотивтер көбірек қолданады. Сырма, текеметтердің әсері ме, бізде даже реалистік мотив жазып атса да бір более декоративті элементтер қосуға тырысады. Ол Қазақстан айрықша, мектептің айрықшалығы сонда деп ойлаймын. Бейбітшілік заманда сөйтіп ұйықтап жатқан тыныш жерде күн түсіп тұрған сонда жылы бір сюжет ретінде кішкене декоративті түстермен мынандай суық түспен жылы түстердің контрастын пайдаланып сондай жұмыс жасап жатырмын. Бесік екі адамда бір ортасында тұрған екеуінің сюжетіне біріктіріп тұрған нәрсе ғой бесік. И оның символикалық мағынасы бар. Келіні мен енесін байланыстырып тұрған осы немере ғой бесік дейді. И ол бір болашақ сияқты, болашаққа бір үлкен үміт ататын сияқты сондай бір мағынада жасалған жаңағы. Содан кейін міне мына Алматыда өзі мен пәленбай жыл тұрып жатырмын да, мен бір Алматымен байланыстырып жұмыс жасамаппын да, соны бір көрейін деп. Серік Тайынов көркем сурет саласының маманы болып, институтты 90-шы жылдары басында бітірді. 15 жыл еркін шығармашылықпен айналысты. Суретші керек жердің бәрінде болды. Арада суретшілер одағына өтті. Астанада халықаралық пленерге қатысты. Содан оны сабақ беруге шақырды. Осылайша университеттің оқытушысы болып шықты. Басында жүрексінді де студенттерді суретші болу жолына бағыттай білді. 12 жылдай болды сабақ беріп жүрген. Енді сол сабақ беріп жүрген негізгі айғағы ретінде осындай міне бір кішілеу бір екі кітапша шығардым. Арнайы сюжет деп атады қазақша. Монументалдық жаңағы кескіндеме мамандығы бойынша жасалған жаңағы кітапшалар. Енді мына бірінші кітапша мынау 3-ші курстарға арналған портрет салат жаңағы мынандай. Портрет бұл монументал портрет дейді. Бұл үлкен мына адам басынан 2 есе, 3 есе үлкен қып салған. Үлкен ана қабырғаға сурет салған кезде негізі ана кейбір суреттер үлкен қып салынуы керек. Соны үйрену үшін осындай монументал суреттер. Бұл кітапшаны безендіруге Жүргенов атындағы өнер университетінің студенттерінің графикасын таңдады. Сол арқылы жас буынды қолдады. Тағы бір пайдасы кітапшылар студенттерді композиция жасауға үйретеді. Оған да өзінің студенттерге салдырған композицияларын кіргізді. Кейін өзім салдырған кезде мына бәрі натурадан салған суреттер, бірақ бұл натурада белгілі бір картинаның ішінде образ қып, мысалы мына жерде бүркіт ұстап отырған бүркітшілер темасына салдырдым мысалы. Сонда бүркіттер жоқ, бүркітті олар кітаптан салады, бірақ мына адамдарды натурадан салады. Сөйтіп байланыстырып, осындай композициялық рисунктар жасап отырсың. Ақиқат пен қиял араласқан әлемнен қаншама тақырып тапқан суретші сол әлемге енді жастарды да баулымақ.